Сәлем достар, құрманың адам ағзасына пайдасы туралы ақпаратпен бөлісеміз. Парақшаға тіркеліп лайк басыңыз. Құрма пальмасы пайғамбардың сүйікті ағашы. Құрманы әлемнің барлық елінен кез келген азық-түлік дүкендерден, сөрелерден табуға болады. Оның үстіне құрманың бағасы өте қымбат емес, қолжетімді. Ғалымдар құрманы пайдалы әрі құнарлы заттардың қайнар көзі ретінде бағалайды. Құрманың бірнеше ғана кішкентай үзімінің өзінде қандай да бір тола шөлмек сусынды құнарландыра алатындай жоғары деңгейде темір мен кальций бар. Құрма қатерлі ісік ауруына қарсы заттарға бай. Әсіресе құрманың магнийге өте бай болуы оның барлық өзге пайдалы тағамдар мен жемістердің ең алдыңғы қатарына шығарған. Магнийдің маңызды болуының мәні мында. Ол адам ағзасына аса қатерлі рак ауруының пайда болуына тосқауыл қояды. Осы себепті де құрманы тағам ретінде үнемі қолданушы аймақ тұрғындары мұндай аса қауіпті дерттің барын білмейді. Құрманың құрамдас бөлігін 15-ке жуық тұз және минералды заттар, мыс, темір, магний, мырыш, марганец, фосфор, натрий, алюминий, кадмий, кобальт, күкірт, бор тағы басқаларын құрайды. Жемістің құрамында алмада, бананда, апельсинде жоқ 23 амин қышқылдары бар. Құрамында А, В1, В2, В3, В6, ПП дәрумендері бар. Сондай-ақ құрма құрамындағы пектин мен тағамдық талшықтар ішектің жиырылу қызметін күшейтіп, рак ауруларының алдын алады. Құрмада холестерин жоқ. Оның құрамында кіретін фтор мен селен элементтерін тістің саулығын нығайтып, жүрек тамыр ауруларының алдын алады. Сонымен қатар құрма бета-каротинге өте бай. Бета-каротин адам ағзасының жасушаларына шабуыл жасаушы молекулалардың бақылау арқылы қатерлі ісік жасушаларының да болуына тосқауыл қоятын ерекшелікке ие зат. Құрма туралы ақпаратты ғалымдар зерттеп осындай пікір қалдырған. Өскен өнер айтуы бойынша сіздермен бірге болған Тағам денсаулықтарыңыз мықты болсын.